Баршаларыңызға сәлем. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын. Бүгін бидайдан өте ерекше дайын болатын наурыз көже жасап көрсететін боламын. Әр өңірде әртүрлі етіп жасайтын болады. Бұл біздің жыл сайынғы жасайтын, асыға күтетін наурыз көжеміз. Ең алдымен менде осындай сүрленген қазы және жылқы еті, пияз, сәбіз қалауыңызша. Ең алдымен осылай етіміздің барлығын турап жуып алатын боламыз. Қазанымызға кішкене сұйық майымызды құйып, қуыратын боламыз етімізді. Үстінен пиязын салып, барлығын жақсылап қуырып, қуырылғаннан соң үстінен су құйып қайнатамыз. Менде осындай маш, фасоль және сары жүгері. Бұны бөлек ыдысқа осылай жуып бір рет және қайнататын боламын. 2-3 рет тазарғанша қайнатамын. Осылай суымызды құйып қайнатып қоямыз. Және осындай менде бидай, яғни ұнтақталған бидай, бұны да оны кеткенше, тазарғанша жуатын боламыз. Осылай біздің етіміз бір қайнап шыққаннан соң, үстінен тағы да қайнап тұрған су құятын боламыз. Осылайша жуылған барлық бидайымызды салып шығатын боламыз. Жақсылап сығып, су қалмайтындай етіп осылай салып, барлығын саламыз. Осы кезде міндетті түрде жиі-жиі араластырып тұруымыз қажет. Осылай қайнаған соң үстінен сәбізді салып жібердім. Осылай барлығын жақсылап араластырамыз. Енді бұл 1-1,5 сағаттай қайнауы қажет. Дайын болғанша, енді біздің дәндеріміздің барлығы осылай 1-2 рет қайнап шықты. Суды төгіп, қайтадан қайнататын боламын. Осылай жиі-жиі араластырып тұрамыз. Түбі жабысып қалуы мүмкін. Және бізге осындай қолдың сүті қажет. Оны да пісіріп аламыз. Біздің дәндеріміз дайын. Енді осының суын төгіп, қазанымызға салатын боламыз. Барлығын салып, жақсылап араластырамыз. Осылай бетін жауып қайнатамыз. Енді өте ерекше дәм беретін осындай жаңғақты да қоссақ болады. Оны да жақсылап жуып, кішкене мөлшерден бұны да қазанымызға саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Осылайша біздің қазанымыз 1 сағаттай уж қайнады. 1-1,5 сағаттан соң дайын болған кезде пісіп тұрған сүтімізді құямыз. Жақсылап араластырып, 5 минут қайнатып. Осылай біздің наурыз көжеміз дайын. Барлықтарыңызға осы рецепт бойынша дайындап көрулеріңізге кеңес беремін. Достар, видео ұнаса, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіз де дәл осылай дайындап көріңіз, ас болсын.